Сәлеметсіздер ме, құрметті 5-ші сынып оқушылары? Қазақ тілі сабағына қош келдіңіздер. Здравствуйте, ребята! Приветствую вас на уроке казахского языка. Тема сегодняшнего урока – Алтын адам. Золотой человек. Новые слова. Әшекей – украшение. Бедерленген – украшенный. Құйма алтын – литое золото. Құмыра алқа – высокий, суживающийся кверху, глиняный кувшин с узким горлом. Открываем учебник, 89-я страница. 89-ші бет, бірінші тапсырма. Сұрақтарға жауап бер. Попытаемся ответить на вопросы. Мына сурет таныс па? Знакома ли тебе эта картинка? Ол туралы не білесің? Что ты знаешь о золотом человеке? Қазақстан жерінен осындай мұраның нешеуі табылған? Сколько таких сокровищ было найдено на территории Казахстана? Бұл қай заманның ескерткіші? К какому веку или к какому времени относятся эти исторические памятники? Золотой человек, найденный в Казахстане, называется 8-м чудом света. Недалеко от города Исык, 53 километра от Алматы, в 1970 году были обнаружены сакские курганы. В курганах нашли свыше 4000 золотых блях и пластин. Здесь же лежала сумочка с остатками охры, зеркальца, перстни, серьги, гривна, оружие, различные сосуды, а еще серебряная чаша, на которой были начертаны знаки на каком-то неизвестном языке. Захоронения датируются IV-III веком до нашей эры. Но самой главной находкой оказались останки воина в доспехах из золота. Его сразу же прозвали Золотым человеком. Это захоронение единственное, оставшееся уцелевшим от напада грабителей. Все ближайшие курганы были разграблены. По первой версии Золотой человек – это сакский воин, юноша 18-20 лет, ростом 1,65 м. Однако столько дорогие доспехи говорят, что это не просто солдат, он принадлежал к правящей династии. Саки – древние племена, населявшие территории нынешнего Казахстана и Средней Азии. Сегодня Золотой человек – один из главных символов Казахстана. Его изваяние можно увидеть на главной площади в Алматы, его изображение красуется на национальной валюте тенге. Следующее задание – прочитать текст. 3-я тапсырма. Читаем текст, рассматриваем картинки. На одном из прошлых уроков мы проходили тему есімдік. Есімдік – заттың атын, сынын, санын білдіретін сөздердің орнына жұмсалатын сөз табы. Есімдіктердің нақты мағынасы өздерінен бұрын айтылған сөйлемге байланысты анықталады. Мағынасына қарай есімдіктер жіктеу, сілтеу, сұрау, өздік, белгісіздік, болымсыздық және жалпылау болып бөлінеді. Есімдіктер – это местоимение. Что такое местоимение? Слова, которые используются вместо имени. Местоимение – это такая часть речи, которая указывает на предмет, не называя его. Личные местоимения – единственное число. Я, ты, он, она, оно – множественное число. Мы, вы, они.
Есімдік – это местоимение, мағынасына қарай по смыслу бывают. Жіктеу есімдігі. Личное местоимение. Мен, сен, сіз, ол. Біз, сендер, сіздер, олар. Сілтеу есімдігі. Указательное местоимение. Бұл, сол, ол, осы, анау, мынау, әне. И сұрау есімдігі. Вопросительное местоимение. Кім, не, қандай, қай, қашан, қайсы. 90-я страница, 4-е задание. 90-шы бет, 4-ші тапсырма жазылым. Мәтіндегі қою әріппен жазылған сөздердің аудармасын сөздіктен қарап дәптеріңе жаз. Сілтеу есімдіктерін жаз. Теріп жаз. Нужно вот из этого текста выписать слова, выделенные жирным шрифтом. Посмотреть перевод этих слов в словаре или в Google переводчике. Записать слова вместе с переводом в своей тетрадочке. И из текста выписать сілтеу есімдіктерін, указательные местоимения. Анау, әне, мынау и так далее. На этом урок заканчивается. Сабағымыз осымен аяқталды. Сау, сәлематты болыңыздар. Келесі кездескенше.